Бүгінгі бағдарламада сіздерді Елордадағы су жаңа жекпе-жек сарайымен таныстырамыз. Шахматтан Азия чемпионы, Қазақстандағы ЮНИСЕФ елшісі Динара Сәдуақасовамен әңгіме құрамыз. Сонымен қатар, еліміздегі ең табысты баскетбол клубында болашақ жұлдыздарды қалай дайындайтынын көреміз. Қазақстан астанасында тағы бір су жаңа спорт кешені пайда болды. Бұл жекпе-жек сарайы. Енді міне көптен күткен кешен ашылып, сіздер мен біздер бірге аралауға мүмкіндік алдық. Здесь могут проводиться по видам борьбы, по карате. Мұнда күрес түрлерінен, карате мен таэквондодан және баскетбол, волейболдан жарыстары өткізуге болады. Оң жағымызда 43 бөлмесі бар қонақ үй тұр. Бірінші қабатта 90 адамдық мейрамхана жұмыс істейді. Нысанның жалпы аумағы 32 мың шаршы метрді құрайды. 90 посадочных мест. Общая площадь здания 32 тысячи квадратных метров. Кешен Самұрық-Қазына қорының қаржысына салынды. Енді бұл нысан мемлекеттің қарауына беріледі. Осы жұмыстар аяқталған соң спорттық үйірмелер де өз есігін ашады. Сколько стоит строительство общее? Құрылысқа кеткен қаржы көлемі туралы ақпарат бар ма? Жалпы құны 19 миллиард теңге. Бәріңізге белгілі, жобаны жүзеге асыру созылып кетті. Құрылыс жұмыстары 2014 жылы қаңтарда басталды. Сіз қалай шабыт аласыз? Геометриялық кескіндегі мұндай сәулет өнері қайдан келді? Бұл жобаның Қазақстанда баламасы жоқ. Кореялық компанияның жобалауымен салынды. Оңтүстік Кореяда осындай жекпе-жек сарайы бар. Бұл соған ұқсас. Это как бы аналог. Біз спорт сарайының нағыз жүрегі саналатын аумақта жүрміз. Аренаның басты алаңы түрлі спорт сайыстарын қабылдауға ыңғайлы етіп салынған. Мұнда бір мезетте 5000 адам сияды. Жекпе-жек сарайының іші жарық кең екен. Ғимаратта өзіңді еркін сезінесің. Айналаның бәрі жарқырап тұр. Жарыс алаңының паркеті де жақсы. Сондықтан аренада жоғары деңгейдегі баскетбол жарыстарын өткізуге де болады. Төбеде шаршы тақта ілініп тұр. Одан ойын нәтижесімен қызықты сәттерді қайталап көрсетеді. Сарайдың ашылу салтанатында жекпе-жек фестивалі өтті. Спортшылар тай бокстан, панкратионнан, әскери самбыдан, кикбокстан сынға түсіп, жүлделерді сарапқа салды. Жекпе-жек шеберлерінің өнерін тамашалауға, әрі жаңа кешенді көруге ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі келді. Жанкүйерлерге жекпе-жек шоуы ұнаған секілді. Грэплингтен әлем чемпионы Айгерім Әбілқадырова да жекпе-жек фестивалінде жүр. Сіз тәжірибесі толысқан спортшысыз. Неге осындай нәзік, сүйкімді қыз жекпе-жекті таңдады екен? Мен 5 жасымнан бастап күреспен айналыстым. Атанам өзімді қорғап жүру үшін осы спортта берді. Енді бұл спорт түрі сіздің өмірлік серігіңізге айналды ма? Иә, шынында да солай. Қазір күреспен шұғылданғаныма 17 жыл болды. Жаңа жекпе-жек сарайына қандай баға бересіз? Өте жоғары деңгейде салынған. Көптеген елдерде болдым, бірақ біздің сарай күшті. Енді бізге осындай сән салтанаты келіскен ғимаратта дайындалуға мүмкіндік бар. Енді жекпе-жекте жаңа жұлдыздар шоғырын көретін шығармыз. Міндетті түрде. Қазақстан ылғи да жекпе-жек сайыстарында мықты екенін дәлелдеп жүр. Біздің спорт түрінен ұтып алған медальдар саны көп. Жекпе-жек халқымыздың қанында бар. Тек соны қолдап, жаңа деңгейге көтеру қажет. Жекпе-жек сарайы бірнеше бөліктен тұрады. Соларды аралап жүріп, мынадай аяқ жолдармен жүресіз. Менің операторларым бұл жерде түсірілім жасауға ыңғайлы екенін айтып жатыр. Әрине, ол біздің әңгімеміздің тақырыбына сай келмейтін шығар, бірақ мына сызықтарға қарап тұрып, нысанның сәулетіне тамсанбау мүмкін емес. Біз қазір спа аймағындамыз. Ол ғимараттың басқа бөлігінде орналасқан. Жоғарыда жаттығу құралдарын көріп тұрмыз. Бірінші қабатта бассейн бар. Қазір көрсетеміз. Спорт кешені барлық әлемдік талаптарға сай келеді. Бассейн үлкендеуге келмейді, 25 метрлік. Есесіне жекпе-жек сарайы көп функционалды. Бұл жерде еліміздің әр аймағынан спортшылар келіп жаттығу жасайды.
Бұл спа аймағы аса үлкен емес. Бірақ әр бұрышты тиімді пайдаланып, келушілерге ыңғайлы қылуға тырысқаны көрініп тұр. Жекпе-жек сарайы қанатын қомдаған бүркіт бейнесінде салынған. Бұл Қазақстанның басты нышандарының бірі. Кешен 4 қабатты және бірнеше бөліктен тұрады. Ғимарат жанында үлкен көлік тұрағы мен шағын футбол алаңы бар. Жақын маңда Сарыарқа велотрегі тұр. Одан әрі Астана арена мен Алау мұз сарайын көресіз. Сондықтан Астанамызда жоғары деңгейдегі кешендер орналасқан тұтас спорттық аудан бар деп айтуға болады. Бағдарламамызда әрі қарай Динара Сәдуақасовамен құрған ауқымды сұхбатымызды көре аласыздар. Динара Сәдуақасова әйелдер арасында Азия чемпионы атанған тұңғыш қазақстандық шахматшы. Бұл жетістікке ол жақында қол жеткізді. Динара 2016 жылы 20 жасқа дейінгі жастар сайысында әлем чемпионы атанды. Қазір ол бұрынды ойыншылар арасында үздік 20 шахматшының қатарына кіреді. Динара, жақын арада қандай жарыстарға қатысасыз? Сізге қашан жанкүйері боламыз? Жуырда мен Еуропадағы бірнеше ашық турнирлерге қатысамын. Жай күндері өзім баратын жарыстар туралы әлеуметтік желіде сілтемелер қалдырамын. Сондықтан менің парақшама жазылып, қандай турнирлерге қатысатыным жайлы біліп отырсаңыздар болады. Сіз әлеуметтік желіде белсендісіз. Түсінгенім, өз оқырмандарыңызбен тығыз байланыста болу сіз үшін маңызды секілді. Я стараюсь быть достаточно активной. Мен белсенді болуға тырысамын. Инстаграм мен Фейсбукте парақшам бар. Оларға мүмкіндігіме қарай жиі кіріп тұрамын. Бірақ кейде шетелге шыққанда әлеуметтік желі екінші мәселе болып қалады. Себебі шахмат ойнаймын. Уақытымның көбі партияларға дайындалуға кетеді. Күніне қанша уақытыңызды шахмат тақтасына арнайсыз? Если я нахожусь на турнире, егер турнирде жүрсем, партияға таңертең дайындаламын. Сосын ойыннан соң жүрістеріме сараптама жасаймыз. Келесі турдың жеребесін қараймыз. Соған дайындаламыз. Күніне 8-9 сағатым кетеді. То есть это более, наверное, 8-9 часов в день. Көптеген адамдар шахматтың спортқа жатпайтынын айтады. Себебі бұл ойын түрінде денеге артық күш басқаша түседі. Абсолютно точно, профессиональный шахматист. Кәсіби шахматшылар өзінің сымбатына мән береді. Өйткені сен 6 сағат бойы шахмат тақтасының алдында отырасың. Сондықтан саған бой сергіту керек. Конечно, тебе нужна свежесть, тебе нужна свежая голова для того, чтобы ол барлық комбинациялар мен жүрістерді көріп, басқа жолдарды қарастыруға көмектеседі. Физикалық бабың жақсы болса, сен түрлі жүрістерді көресің. Сондықтан жеке өзім жүзуді қалаймын. Жаттығу залында шұғылданып, үстел теннисі мен үлкен теннис ойнағанды ұнатамын. Люблю заниматься в тренажерном зале. Мне нравится играть в настольный теннис большой. Динара, сіз геолог мамандығын оқып шықтыңыз. Тіпті сіздің отбасыңыз геологтар әулеті десе болады. Осы мамандық өзіне тартпай ма? Да, мой дедушка являлся профессором. Менің атам профессор болды. Таңдау жасауыма сол әсер етті. Бірақ менің жолым болды деп айталамын. Себебі бала күннен қалыптасқан шахматтағы бейімділігім қазір жұмысыма айналды. Любимое дело, да, которое могу сейчас называть работой. Мен сіз туралы бір ақпарат оқыдым. Сіз Forbes тізімі бойынша қазақстандық жастар арасында үздік 30-дыққа енеді екенсіз. Бұл не тізім? Түсіндіріп беріңізші. Мен былтыр тамыз айында Forbes ұсынған номинанттар тізіміне ендім. 30 жасқа дейінгі қазақстандықтар арасында. Мен онда шахмат ойнайтын спортшы ретінде тіркелдім. Әрине, бұл мәртебелі, мақтанатын жағдай. Биылғы жылдың сәуір айында Forbes-тың Азия бойынша бас редакторынан хат алдым. Редакция мені Азияның 30 жасқа дейінгі жастар арасында үздік 30-дыққа енгізіпті. Яғни, 30 жасқа дейін жетістікке жеткен қазақстандықтар ең ауқаттылар емес қой. Жоғары ине, көптеген адамдар ол байлардың тізімі деп ойлайды. 4 қазақстандық осы тізімге ендік. Бұл белгілі бір салада табысқа жеткен, өзгелерге үлгі болатын Азия жастарының тізімі. Олар әлемге де үлгі болады деп үміттенемін. Шахмат академиясын ашу сіз үшін жаңа сынақ па? Бұл коммерциялық жоба емес қой? Да, вы правы, это не коммерческий проект. Я бұл коммерциялық жоба емес. Шахматты дамыту үшін қолға алынған жұмыстың бірі. Осы зияткерлік ойынға үйір балалар мен
әуесқойлар сапалы білім алса дейміз. Турнирлер өткізетін алаң болу керек. Качественное шахматное образование, чтобы у них была площадка для турниров. Шахматқа дейін жүзумен кәсіби түрде айналыстыңыз. Не үшін шахматты таңдадыңыз? Мен шахматпен бірге көркем гимнастика үйірмесіне қатыстым. Сонымен қатар музыка мектебінде фортепиано сыныбына барып жүрдім. Анам солай шешті. Ол әпкеммен ағамды да менімен бірге шахмат клубына берді. Оған қосымша мен көркем гимнастикамен шұғылдансам, әпкем спорттық гимнастикаға барды. Ал ағам каратемен айналысты. Сосын үшеуімізде музыка мектебінде түрлі сыныптарда білім алдық. Әпкем скрипканы таңдады. Ағам домбыра шертті, мен фортепианода ойнадым. Яғни шахматта миымызды жаттықтырсақ, спорт үйірмелерінде дене шынықтырдық. Музыка мектебі ішкі жан дүниемізді тәрбиелеу үшін қажет еді. Анамыздың ойлағаны осы еді. Оның сынамасы жүзеге асты. Думаю, что на задумка мамы фактически ее эксперимент удался. Яғни шахматты таңдауыңызға анаңыз қолқа салған жоқ қой? Нет, ни в коем случае. У меня были успехи и в художественной гимнастике я занимала первым. Жоқ, мен көркем гимнастикада да жетістіктерге жеттім. Халықаралық турнирлерден бірінші орын алып жүрдім. Музыка мектебіндегі фортепиано сыныбын өте жақсы бағамен бітірдім. Кейін гимнастика мен шахматтың біреуін таңдау керек болды. Себебі екеуіне де үлгеру мүмкін болмай кетті. Көркем гимнастика үйірмесі жастар сарайында еді, ал шахмат клубы үшінші мектепте орналасқан. Мен бәріне үлгеру үшін алды артыма қарамай жүгіре беретінмін. Осы жағдайымды көрген алғашқы жаттықтырушым екі спорттың бірін таңдау керек деді. Анам өзіме ерік берді. Мен шахматты таңдадым. Мама предоставила мне возможность выбора. Я выбрала шахматы. Сіздің анаңыз Орал Махметқызы алғыс айтатын лайықты жан. Ол сізге және әпкеңіз бен ағаңыздың жан жақты дамуына көп күш жұмсады. Анаңыздың тәрбиелеу әдісінен не үйрендіңіз? Нені атап өте аласыз? Да, действительно, мама очень многое в нас вложила, и я рада, что сейчас мы, можно сказать, радуем ее, да, своей. Шынында да, анамыз біз үшін аянып қалған жоқ. Қазір біз өз жетістіктерімізбен оны қуантып жатырмыз. Соған шүкір деймін. Анам таңдау жасауыма ерік берді. Ол ешқашан мәжбүрлеген емес. Бәрі де ерікті түрде болды. Егер оның қалауымен кетсек, біз көркем өнер саласында жүрер едік. Кешкі уақытта сондай киноларды жиі көретінбіз. Тіпті импрессионизм туралы дискілер коллекциясы болды. Біз осы фильмдерді тамашалап, қызыға бастадық. Анамыз қосымша білімін берді, бірақ әр балаға өз таңдауын жасауға мүмкіндік берген дұрыс деп ойлаймын. Дополнительные секции. Поэтому мне кажется, что важно, чтобы у каждого ребенка была возможность выбора. Чемпионды қалай тәрбиелеу керек деген қағида бойынша басты үш ақыл кеңесіңізді берсеңіз. В детстве я не ставила такой задачи. У меня была миссия, как у любого родителя, сделать. Бала кезімде ешқандай жоспар құрған жоқпын. Кез келген атана балаларының бақытты болғанын қалайды. Олардың өмірі ашық жақын болса дейді, ал өскенде уақыт көрсетеді. Ең бастысы, бақытты балалық шақта бір іспен шұғылданған дұрыс. Баланың уақыты бос өтпеуі керек. Оның айналасын жан дүниесіне әсер ететін жағымды сәттермен толтырып қоймай, баланың ой өрісінің де өсуіне жағдай жасау қажет. Балаға махаббатыңды беріп, оның шуақты өмір сүруіне мүмкіндік жаса. Міне менің кеңесім. Сіздің өміріңіздегі ең ұзақ партия қанша уақытқа созылды? У меня было таких партий достаточно много длинных, но могу отметить, наверное. Менің өмірімде ұзаққа созылған партиялар жетерлік. Ең ұзағы 7 сағатқа жетті. Олар маңызды ойындар еді. Мен де қарсыластарым да ұпай бергісі келмеді. Соңына дейін сайыстық. Сондай партиялардың басым бөлігінде жеңіске жеткеніме қуанамын. Маған осының бәрі ұнайды. Жүрегің қалаған іспен айналыссаң, одан ләззат аласың. Шахмат сүйіктісім. Өмірім шахматпен байланысты болғанына ризамын. Я рада, что моя жизнь связана с шахматами. Поэтому такого напряжения я не чувствую. Меніңше сіз ерлермен шахмат ойнағанда жақсы көресіз. Чаще всего я играю с ними. Так получается. С детства я принимаю участие в сильных open турнирах. Мен олармен жиі ойнаймын. Бала күнімнен деңгейі жақсы ашық турнирлерге барып, ер балалармен сынға түстім.
қатысушылардың көбі ерлер болды. Жігіттермен ойнау арқылы шеберлігіңді шыңдайсың, мықты боласың. Олардың әдіс тәсілдері мүлде бөлек. Если получается, что твой соперник, да, мужчина, захватил перевес или... Мысалы, сенің қарсылас жігітің басымдыққа ие болса, ол партияны жеңіске жеткізуге тырысады. Ал бізде әйелдер арасында жағдай басқаша өрбуі мүмкін. У нас, то есть у женщин чаще всего бывает, что... Әйелдерде басымдық алма-кезек екі жаққа да ауысып отырады. Сондықтан партияның қалай аяқталатынын алдын ала айта алмайсыз. Әйелдер турнирі қызықты өтеді. Қарауға да жақсы. Ал жігіттермен ойнап, тәжірибе жинайсың. Зрелищность, конечно, присутствует в женских турнирах, и их порой интереснее смотреть, но с мужчинами ты набираешься очень хорошего опыта. С кем бы вы хотели сыграть в партии? Сіз кіммен партия ойнағыңыз келеді? Әлем чемпиондарымен, ең үздіктермен бе? Я бы хотела, наверное, сыграть с Робертом Фишером. Роберт Фишер мен Михаил Тальмен ойнағым келеді. Бұлар әлемнің бұрынғы чемпиондары, өзіндік ойын нақышымен танымал тұлғалары. Жалпы бұрынғы әлем чемпиондарымен ойнаған кез келген партиядан көп нәрсе алуға болады. Динара, сіздің ЮНИСЕФтің Қазақстандағы елшісі екеніңізді білеміз. Осы ұйымдағы міндетіңізге не кіреді? Қандай жауапкершілік артылған? Действительно, я с конца 17 года. Мен 2017 жылдың аяғынан бері Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы ЮНИСЕФ балалар қорының ізгі ниет елшісімін. Бұл өте құрметті міндет. Дети – это не только наше будущее, дети… Балалар, біздің болашағымыз ған емес, олар біздің бүгініміз. Біз қазір бүлдіршіндерге қамқорлық болып, олардың қолайлы жағдайда, қауіпсіз әлемде өмір сүруіне мүмкіндік жасауымыз қажет. Балалардың сапалы білім алып, медициналық көмекке қол жеткізуіне мән беру керек. Танымал болған соң, балалардың құқығына жиі назар аударуға шақырамын. Олардың таңдауына қол сұғылмас екен. Балалар өз құқықтары бар екенін білсе деймін. Чтобы правами детей считались. И, конечно же, чтобы сами дети знали о том, что у них есть свои права. Танымалдық жайлы сұрайын деп едім. Сіз оны байқап жүрсіз бе? Да, ко мне часто подходят, просят сфотографироваться. Да, менімен суретке түсуге өтініш жасайтындар жиі кездеседі. Қолтаңба қалдыруды сұрап жатады. Әрине, мен үшін жағымды жағдай. Менің еңбегімді бағалайды деген сөз. Жастарға үлгі көрсетуге тырысамын. Болашақ шахматшылар алдындағы жауапкершілік жүгін жақсы сезінемін. Для молодых начинающих шахматистов, для молодежи я чувствую ответственность. Табысты шахматшы болу үшін қандай қасиеттер болу керек? Жалпы кез келген салада жетістікке жетудің сыры неде? Самое главное – это любить свое дело. Потому что если ты любишь то, чем ты занимаешься… Ең бастысы – өз ісіңді жақсы көру керек. Сен белгілі бір биікке жету жолында тырысып, көздеген мақсатыңа ұмтыласың. Өз біліміңді жетілдіресің. Шахматта ынта мен шыдамдылық керек. Жақсы физикалық дайындық та қажет. Наверное, хорошая физическая форма. Бір орында 6 сағат бойы табжылмай отырасыз. Осындай сәттерден кейін бойыңызды қалай сергітесіз? Я могу покататься на велосипеде. Мен велосипедпен серуендеймін, отбасымен уақыт өткіземін. Басқа жұмыстарды істегенде адамның миы да демалады, сондықтан тіл үйренгенді ұнатамын. Фортепианода ойнаймын, кітап оқимын, кино көремін. Вспоминать свои произведения и играть на фортепиано. Люблю познавать что-то новое, открывать для себя что-то новое, читать книги, смотреть интересные фильмы. Оқуға кеңес беретін сүйікті үш кітабыңызды атаңызшы. Книга «Атал бен Шахар». «Атал бен Шахар» авторы, она рассказывает о том... Мен бұл жайында әлеуметтік желедегі парақшамда жаздым. «Таль бен Шахардың» кітабы бар. Ол бұлай дей. Күн сайын кез келген іс әрекетіңе жан жақты қарауға болады. Жағымды жағынан болсын, сыни көзбенде. Бұл сенің таңдауың. Кез келген іс әрекетке өзіңше қарайсың. Тағы бір кітап «Көшпенділер». Сосын «Күйесіне атец». Книга «Көшпенділер». Это, я думаю, «Күйесіне атец». Шахмат әлемінде бағындырғыңыз келген басты бейк. Мен әйелдер шахматындағы тәжді Қазақстанға әкелгім келеді. Яғни, шахматтан әйелдер арасында әлем чемпионы ғой. Это моя цель, потому что мечта – это, наверное, то, что… Е, арман ол өте қиын жол, ал мақсат сол өзің қалаған биікке жету.
жуық арадағы жоспар әлемдік рейтингтегі үздік бестіктің қатарына ену. Қазір мен 20-лықтың қатарында тұрмын. Жақсы ойын көрсетіп, жақын уақытта үздіктер қатарына қосыламын деген үміт бар. Успешное выступление в турнирах, я смогу усилить свой рейтинг и попасть в топ. Біз сізге сенеміз. Сұхбатыңызға рахмет. Сізге рахмет. Бағдарламамызда әрі қарай баскетбол жаттықтырушысы Исмаил Бимендиннің болашақ жұлдыздарды дайындау туралы ақыл кеңесін тыңдаймыз. Қазір басты міндет балаларды баскетболдың негізгі әдіс тәсілдерімен таныстыру. Дриблинг, техника, допты лақтыруға үйретеміз. Ең бастысы баскетболдың командалық ойын екенін түсіндіру. Баскетбол Қазақстандағы қолжетімді спорттың бірі, бірақ ең танымал емес. Соған қарамастан үйірмелері ашылып жатыр. Аулаларда стритбол алаңдары салына бастады. Балалар ересектердің жетістіктеріне еліктеуде. Ұлттық құрама әлем чемпионатының жолдамасына таласуда. Елордалық клуб ВТБ бірыңғай лигасында табысты ойнап жүр. Америка құрама штаттарына қарасаңыз, онда балалар 2-3 жасынан бастап доппен ойнайды. Бұл өз жемісін береді, сондықтан ертерек бастаған дұрыс. Ең бірінші жағдай жасалып жатыр. Әрине тағы да спорт залдары ашылса дейміз, балалар көптеп келуде. Баскетбол танымал ойын түрлері арасында пайда болған жылымен негізін қалаушысы бар спорт. Бұл ойынды америкалық колледждің оқытушысы Джеймс Нейсмит 1891 жылы ойлап тапты. Дене шынықтыру пәнінің мұғалімі қысқы уақытта студенттердің бір жаттығуды жасай бергеннен жалығатынын байқайды. Ал киім үлгісі аса қиындық тудырмайды. Жүгіру мен секіруге ыңғайлы ауа өткізетін жеңіл спорттық киім керек. Сапалы аяқ киім ойын кезінде тайып құламай, тобық пен тізені жарақаттан сақтау үшін қажет. Начали выезжать в этом году с детьми из академии на соревнования. Доптар жаттығуға арналған барлық құрылғылар бар. Тек тер төгіп, машықтану үшін барлық жағдай жасалған. Біз академия балаларымен жарыстарға шыға бастадық. Қазақстандағы балалардың деңгейі жақсы екенін байқадым. Мықты жасөспірімдер бар екені қуантты. Астана клубынан басқа Атырау мен Ақтау қалаларында балалармен жұмыс жақсы жолға қойылған. В городе Атырау, Барса Атырау, в городе Ақтау работают с детьми. Баскетболдың тағы бір түрі стритбол деп аталады. Ол ақш қалаларындағы кедей аудандарда 50-ші жылдары пайда болды. Кәдімгі баскетболдан айырмашылығы ойыншылар санында. Мұнда бір командада 3 адам болады, ал ойын баскетболдың жарты алаңында өтеді. Баскетбол шыдамдылықты арттырып, еттілікті шыңдайды. Мұнда бойшаң болу маңызды емес. Аласа бойлы адамдар да жақсы ойнай алады. Мысалы, әлемге танымал Тайрон Боксының бойы небәрі 160 сантиметр. Алайда бұл спортта атаңызға айналған ойыншы америкалық Майкл Джордан. Есть ребята, которые подают надежды, которые... Болашағынан үміт күттіретін балалар бар. Егер олар өз тағдырын баскетболдан іздесе, тынбай еңбек етіп, жаттығудан жалықпау керек. Сонымен қатар, өзін-өзі дамытумен айналысқаны дұрыс. Шеберліктен бөлек, физикалық дайындықта маңызды рөл атқарады. Баскетбольными навыками, лучше физическая готовность, чтобы была. Кіммен қалай жұмыс істеу керек екенін білеміз. Қазір еңбек етудеміз. Басқа жол жоқ. Балалардың арасында болашақта өзін көрсететін таланттар бар. Олардың жейдесі біздің жаттықтырушылар бөлмесінде әлініп тұратын болады. Біз олармен мақтанатын күн келеді. Мен соған сенемін. Солай болғанын қалаймын. Америка құрама штаттарынан басқа ешбір елде баскетбол нөмірі бірінші спорт түріне айналған жоқ. Соған қарамастан, кез келген мемлекетте баскетбол алдыңғы қатардағы танымал ойындардың бірі. Бағдарламамызды апта видеосы Айдар аяқтайды. Германияда нағыз өрмекші адамды анықтады. Бұл құзға өрмелеуден әлем чемпионатының кубогы. Ең епті әрі жылдам спортшылар Токио Олимпиадасына тікелей жолдама алды.